Assalamu alaikum, kalın yelim, kazağım. Premier, minister Alihan Smailov Kostenko şahtasındağı apatka katıstı şenevniklerden de jawapka tartılatının aytı. Premier, minister Kazakstandağı ken orındarında soñğı jıldarı orın alğan apattarga da toxtaldı. Endi ol Tokayevpen qosa bükül hükümettin odstavkasın talap etip, bilikke Nazarbayevti qaytaru kerek deydi. Halkım, eger Premier Smailovtı bunday kılmısı üşin türmege oturguzu kerek deseñizder, like basıñızdar. Ol Nazarbayevtin küşüge ekenin qaytadan dälildedi. Yağni ol şaldıñ mafisiniñ müşesi. Kinallerge qatıstı tiisti tergeu amaldarı jürgüzülüde. Kinallerdiñ barlığı jawapka tartılat. Ötken jıldıñ qaraşa ayında qayğılı oqiğa bolıp, 4 kenşi qaza taptı. Barlıq tergeu amaldarı ayaqtaldı. Qazır sottaluşlar materialdarmen tanısuda. Tamız ayında tağı da apat bolıp, 5 kenşi qaza taptı. Qazır tergeu jürgüzülüde, dedi Smailov. Premier, ministerdiñ aytuınşa, Qarağandı oblısı, Kostenko şahtasında bolğan apatka katıstı da barlıq jawaptı tulğalardıñ katısuımen tergeu jürgüzüled. Şenevnikter de jawapka tartılat. Biz hükümet retinde bul qayğılı oqiğalardağı öz jawapkerşiligimizdi tüsünemiz. Qaza bolğandardıñ otbasılarına köñil aytıp, olardan keşirim suraymız, dedi Smailov. Kenşilerin aza tutkan kala. Eki ret tars etip birdeñe atılganda, adam tasitin elektr kölügü kilt burılıp, kulağımız tınıp kaldı. Biz kutkaruşularga kosıldık. Eştene körünbeydi. Äreñ şıktık. Joğarı köterip alsın dep aykayladık dep eske aladı kenşi 28-nji kazanda şahtada bolğan jarılıstı. Sol günü ArcelorMittal Temirtau kompaniyasına tiyesli Ivan Kostenko atındağı şahtada jarılıs bolıp, ört şıkkan. Ol kezde jer astında 252 adam jumıs istep jatkandı. Er adamnıñ körer jarığı bar eken, aman kaldı. Bir jağı jarılıs epicentrinen kaşıkta turgandıktan sırtka şıgıp ülgerdi. Jarılıs tolkınının küşü 2 şakırım kaşıkka deyin sezilgen. 46 adam kaza taptı. Kim ekeni anıktalgan markumdardı 30-nji kazandan bastap jerley bastadı. Sol günü 15 kenşinin janazası şıktı. 31-nji kazanda tağı 22 şakterdi jerled. Solardın keyingisi 60 yaştağı Viktor Derivenko. Zeynetke şığuına 3 yıl kalgan edi. Osı şahtada 30 yıldan astam eñbek etti. İtin katta jaksı göretin. Kazır ol bayğus esikke karap, künü tünü ulıp tur. Otbasımız ben aralasuşu edik. 1990-nji jıldan beri bir kabatta turamız, deydi markumnıñ körşüsü Elena Ulyankina. Äyeli jumıstan şık dep bir neşe ret aytti. Ol bolsa korukpa, mağan eştene bolmaydı, deytin. Keşe gana äyeli mağan osını aytkan, ol öldü degenge soñğı sätke deyin sengen joqpız. Üytkene, äleumettik jelide jariyalanğan tizimde onıñ atı jönü bolmağan. Vitya ağay köñildi, meyirimdi, elgezek jan edi. Äkem ekeuü balıkka baratın. Äkem jumısta bolğan kezde anamnıñ awır sömkelerin köterisetin. Artında äyeli men boyjetken kızı kaldı. Asıraушысынан ayrılgan otbasılar zar eñirep otur. Köbinin jurnalistermen söylesüge kulkı jok. Kibirevi, äleumettik jelige kaza tapkan jakınının suretin jariyalap, şağın akbarat bergen. Bir kenşinin kızı taup, şıgarıp aldı. Äkem Nikolayenko Yuri Leonidovich, käsibinin jolında janın kurban etti. 40 jıldan astam eñbek etken, dep jazıp koyuptı. Bul kaza tapkan kenşimiz Koşmar Sergey Nikolayevich. 1-2 künnen soñ demalısqa şıgatın edi. 2 täulük küttük. Ümit üzbegen edik, bırak ol oralgan jok. Süyegi en soñğı tabılgandardıñ biri, delingen tağı bir jazbada. Äleumettik jelidegi postarga mıñdağan pikir jazılıp jatır. Bireuler köñil aytsa, endi birinde Qarağandı kenşilerdiñ daңқын şıgarğan kala edi. Endi kenşilerin aza tutkan kalağa aynaldı. Kanşama otbası azamatınan ayrıldı, degen kayğı men aşu, ıza aralas pikirlerde bar. Natalia Tamilova 2006-nji jılı Lenin şahtasında jarılıs bolğanda tuusunan ayrılgan. Baska kaza tapkandardıñ jesirlerimen birge şahterler otbası koğamdık birlestigin uyumdastırgan. Ol şahterlerdi asıgıs şerlep jatkanına alaңдайтынын жеткизди. 6 adamnıñ kim ekeni äli künge anıktalgan jok. Koğam belsendisi osıdan 17 jıl burın 41 adam kaza tapkan apattan keyin markumdardıñ tuustarımen birge osıgan uksa şağdayga tap bolğanın eske aldı. Kaza bolğandardıñ süyegin beret. Otbası onu jerleydi. Bırak keyin bir jesir äyel küyeuin eki ret jerledi, aldımen ayağın bergen, keyin denesin tapkanın habarlagan. Keyin älgi ayak onun küyeuiniki bolmay şıktı. Bir aydan keyin şahtadagı sudan markum küyeuinin bütün süyegi tabıldı. Onu kezdeysoq anıktadık. Keyin markumnıñ jesirine küyeuiñdi tip,
тыныш жерле, шу шығарма деді. Келісудан басқа амалы қалмады. Тіпті бір қапшыққа бірнеше адамның сүйектерінің жұрнағын салып жерлегенде жағдай болды. Кейін әрең дегенде сол жерге ескерткіш қойып, айналасын қоршаттық. Ол жерге сүйектер деп жазып қойдық. Шахтинск мазарында тұр. Сондықтан қазір табылған сүйек жұрнақтары кімдікі екенін анықтадық десе, күмәнданамыз. Ол жылдам істелетін жұмыс емес. Тек біздің басымыздан өткен жайт қайталанбаса екен деймін, деді Наталья Томилова Азаттыққа. Томилованың айтуынша, шахтадағы апаттан кейін билік пен ArcelorMittal Теміртау компаниясы кенет газ атқылады деген сылтауды жиі айтатын болған. Ол мұны қылмыстық жауапкершіліктен құтылудың ыңғайлы жолы деп есептейді. Мұндай оқиғаның алдын алатын, кенеттен болатын жарылыстарды болжайтын бүтін бір штат жұмыс істейді. Бірақ неге екенін, олар нәтижесіз болып тұр. Үнемдеудің аяғы қылмысқа ұласып, соның кесірінен адамдар қырылып жатыр. 2006 жылы да кеншілер желдеткіш жоқ болғандықтан қаза тапты. Оның дәрі дәлелденді. Бұл жердің жүйесі сондай, ешкім ештеңеге жауап бермейді. Басшыларды жазаласа, мұндай қайғы қасірет қайталанбас еді. Арселор шахталарында ірі апаттар қанша рет болды? Соның тек біреуінде ғана 2006 жылы үкім кесілді. Оның өзіне қаза тапқан кеншілердің жесірлері күресіп жүріп қол жеткізді. Бас инженер түрмеге отырды. Басқалар да қамалды. Одан кейін ешкімді жауапқа тартқан емес, дейді Азаттыққа кеншілер отбасы бірлестігінің құрылтайшысы Наталья Томилова. Полицияға шақырту мен ескертулер. Жер астынан кеншілерді іздеу жалғасып жатқанда іздеу операциясы 4 күнге созылды. Қатардағы шахтерлерді полиция бөлімшесіне шақырта бастаған. Көшеде келе жатыр едім. Жаныма көлік келіп тоқтады. Полицейлер менен бөлімшеге баруымды өтінді, дейді қысым жасап жүреме деп қорқып, аты жөнін атамауды өтінген кенші Азаттыққа. Бірнеше кенші Костенко шахтасындағы жарылыстан кейін ертесіне полициядан қоңырау түсті дейді. Айтуларынша күшті құрылым өкілдері соның алдында. Тамыз айында Қазақстан шахтасында болған жарылыстан кейін құрылған әлеуметтік желі тобының белсенді қолданушыларын іздеген. Ол кезде 5 кенші қаза тапқан еді. Қазір әлеуметтік желідегі сол топта 3000-ға жуық адам бар. Олардың көпшілігі еңбек қауіпсіздігі мәселесін көтеріп, тәуелсіз кәсіподақ құру туралы талап қойып жүр. Полициядағылар бізге тыныштық бұзбаңдар деді. Біз тіпті әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру және өткізу тәртібі туралы заңнаманы бұзу дейтін 488-ші бабы және бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру және өткізу тәртібін бұзу деп аталатын 400-ші бабы бойынша ескерту алдық деген құжатқа қол қойдық. Дейді кенші, бізді рұқсат етілмеген митингіге шығуға болмайтыны ескертілді деп бейнекамераға түсіріп алды. Негізі, митингіге шығамыз деген ойымыз болған жоқ. Жай ғана шахтада қауіпсіздік сақталсын, тәуелсіз кәсіподақ ұйымы құрылсын деген пікірімізді айттық. Ертеңгі күні жұмысшы қандайда бір жұмысты орындаудан бас тартса, кәсіподақ келіп қорғаса екен дейміз. Капиталистің жоспары кен өндіру. Біз ешкімге керек емеспіз, бірақ басқа барар жеріміз жоқ. Қазір айтпасақ, кейін кеш болады. Азаттық сөйлескен шахтерлер кейбіреуін полицияға ресми шақыру қағазынсыз алып барғанын, ал біреуіне шақыру қағазын бергенін айтты. Бірақ шақыру қағазында не үшін және қандай мақсатпен шақырылатыны жазылмаған. Полиция қағаз жүзінде қылмыстық іс жүргізу кодексінің жауап алуға шақыру тәртібі туралы 208-ші бабын алға тартады. Алайда бұл бапта негізінен куәгер, жәбірленуші немесе күдікті ретінде жауап алуға шақыру тәртібі жазылған. Кеншілер полицияның бұл әрекетін қайғылы оқиғадан кейін қоғамдық шараларға жол бермеу мақсатымен жасалған қысым көрсету әдісі деп түсінген. Бұрынырақта осындай ірі апаттардан кейін аймақта митингтер өтетін. Солардың бірі 2017 жылы өткен. Бірнеше шахтаның жұмысы тоқтап, кеншілер жалақыны көтеруді, еңбек жағдайын жақсартуды, зейнет жасын азайтуды қазір кеншілер басқа ер жұмысшылар сияқты 63 жасында зейнетке шығады талап етіп, бірнеше күн шахтадан шықпай ереуіл жасаған. Қарағанды мен маңайындағы қалалардың жұрты ереуілшілерді қолдап, шахтаға тамақ пен су тасыған. Билік пен компания бүкіл елді дүрліктірген Қарағанды кеншілеріне жеңілдіктер жасап, талаптарының бір бөлігін орындаған. Азаттық тілшісі полиция департаментінің баспасөз қызметіне хабарласып, қайғылы оқиғадан кейін қазіргі және бұрынғы шахта қызметкерлерінің не үшін бөлімшеге шақырылғанын сұрады. Алайда осы материал жарияланғанға дейін полициядан жауап келген жоқ.